Спасибо большое. Спасибо большое, Рустам. Сегодня с нами восходящая звезда Казахстана, казахстанской эстрады, лауреат международных конкурсов Димаш Кудайберген. Он также поддержал нашу акцию. Димаш, пожалуйста. Ассаламу алейкум, хурметті жиналған қауым, хурметті қазақстандықтар. Шын жүректен өзімді қатты бақытты санаймын осындай кең ауқымда өтіп жатқан акцияның мүшесі болғаныма. Және де шын жүректен өзімнің сүйікті кейіпкерім Аружан әпке сізбен көрісіп отырғаныма өте қуаныштымын. Сізге бой түзеген қазақ елінде азаматтар көп болса, біздің еліміздің тұғыры әрқашан да биік болады деп ойлаймын. Керегесі кең кіммен де болса да терезесі тең тәуелсіз мемлекетте өмір сүріп жатырмыз. Соған да шүкіршілік етіп біздің тәуелсіздігіміздің сақталуының басты себепкері бір бірімізді түсіне білейік. Бір бірімізге деген жылы шыраймен, жылы сезіммен ғана қарап жүрсек, біздің еліміздің болашағы зор деп ойлаймын. Біздің қазақ халқына енді сын айтатын, мін айтатын деңгейдегі адам емеспін. Ондай жасқа келгенімде жоқ, бірақ та дегенмен жас баланың көзқарасы есебінде қабылдаңыздар. Біздің еліміз мейірімді және де ата заманнан бері қонақжай халықты деп мақтанып айтып жүрген жайымыз бар. Сол имиджімізді бұзып алмауға барлық амалдарды пайдалануға шақырамын. Және де біздің ең басты қателігіміз біздің халық сәл пәл кейде қарапайым болмай қалып жатады. Өкінішке орай біздің бір бірімізге жақсылық жасауға, тату тәтті өмір сүруге түсіністікпен қарауымызға сәл кедергісін тигізіп жататын бұл қасиетіміз. Және де енді біз әнші болғаннан кейін өндірігеміз біздің ең басты мақсатымыз ол халыққа көрерменге көңіл күй сыйлау, әп сыйлау. Және де өзімнің әріптестерімді, өнердегі аға әпкелерімді, барлықтарыңызды ең алдымен қайырымдылық шаралар өткізуге шақырғым келеді. Тым болмаса бір екі ретте болсын алдағы жоспарларыңыздың біріне балалар үйіне, қарттар үйіне концерттік бағдарламаларыңызды қойсаңыздар, ол кісілер қуанып қалған болар еді. Және де ең алдымен біздің халыққа, біздің жастарға мына нәрсені үйрену керек деп ойлаймын. Адам алғаннан гөрі бергеннен көбірек нәрсе табу керек деп ойлаймын. Өз басым мені мақтанғаным деп қалып жатпаңыздар. Біреуден бір сыйлық алғаннан гөрі біреуге сыйлық берген ұнататын адам. Және де бір кісінің батасын алып сол кісінің ықыласына бөленсең, ол алла тағаланың ықыласына бөленесің. Және де жақсы жасай білу ол үлкен ләззат. Өзім 16-15 жас шамасында ең алғашқы рет балалар концерттерге болатынмын. Сол кездегі сезімді, әсерімді, алған әсерім ешбір одан кейін өткен концерттермен теңеспейді деп ойлаймын. Өйткені қайырымдылық жасаған концерттен жөнді бөлек мен үшін. Және де осы сәтті пайдалана отырып қайырымдылық жасап жүрген ағаларымыз, әпкелерімізге үлкен рахмет айтқым келеді. Солардың бірі және де бірегейі менің өнеріме ғана қатысты болмаған деп көптеген жандардың бағын ашқан адам Славян Базар байқауына мені қатысып кетуіме ықпал етіп қатты жақсылық істеген кісі Қарлығаш Әбдікәрімова, және де біздің ректорымыз талайдың таңдайын қақтырған әлемнің үлкен ареналарында қазақтың атын шығарған Айман Мұсақанжаева Қожабекқызы, осы өкінішке орай бір бауырымыз, жақсылық атты бауырымыз қазіргі таңда бір ауыр хал үстінде. Біздің курстасымыз сол жігітке қол ұшын созып үлкен қаржылай көмек және де материалдық тұрғыда үлкен үлкен көмектері көрсетіп жатыр. Айман апайларымызға, Аружан апайларымызға бой түсірсек, біздің қазақтың тұғыры әрқашан да биік болар деген үміттемін. Сол себептен айс пакет челлендж болды ғой, естеріңізде болса инстаграм желісінде. Дәл сондай жүйе бойынша біздің қазақ эстрадасының жұлдыздары бір қайырымдылық іс жасап, немесе қайырымдылық кеш беріп, соны инстаграмға салып, соны үлкен бір додаға, немесе үлкен бір салтқа айналдырады. Соған шақырамын. Көп көп рахмет.